Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Нұрма блогер. Және достар, бүгін біз осындай керемет бір голем против зомбиға қарсы деген видео түсіретін боламыз, достар. Иә, енді кім жеңеді деген рубрика. Енді бізде бүгін 7 голем және 100 зомби, достар. Осын төбелестіретін боламыз, короче айтқанда. Енді давайте, достар, біз видеомызды бастаймыз. В общем, достар, біздің видеомыз басталды. Қазір мына жақта 100 зомбиді жіберетін боламыз големдерге. Алдымен бізге мына жақта големнің басын қою керек, өйткені бірінші мына жақта бір зомби кетіп бара жатыр екен. Мына жақта бір зомбиді өлтіре салайық. Қазір былай істейміз, осылай істейміз да, осылай өлтіре саламыз. Мә, зомби болғаннан, йо, достар, аз FPS ұстап жатыр мына жақта ше. Так, все, достар, енді есеп болдық. Мына жақта бір зомбиді шығарып, бір зомбиді өлтіріп шығардық, иә. Енді қазір мына жаққа големдерді шығарамыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Міне, достар, шықты. Енді зомбилерді жібереміз. Давай, кеттік ал. Кетті ал, достар, қараңыздар. Төбелесіп жатыр, кішкене дауысын шығарып қояйын иә сіздерге. Ойбай, мынау емес екен ғой. Все, достар, міне төбелесіп жатыр. Міне төбелесіп жатыр, қараңыздар. Так, кім жеңеді екен қазір көреміз. По-моему, големдер ұтылатын сияқты, өйткені големдер қанша қалды, аз қалды, иә, по-моему, аз қалды. Зомбилер де азайып бара жатыр. Бұл жақтан қараңыздар, жабылып жатыр, кәдімгі қарасаңыз, жабайы болып. Голем өлетін сияқты қазір. Өйткені голем бір біртіндеп өлтіріп жатыр, қараңыздар. Йо, големдер енді берілмейтін шығар енді. Берілмеуде енді, өлесің. Давай, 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 ты сможешь. Чё-то мына голем, ё-моё, мынаны қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар. Ё-моё. 100 зомби өтіп кетті, достар. 100 зомби 7 големді ұтып кетті. Енді біз 10 голем против 100 големге, ой, 100 зомбиға көреміз, достар. Давайте. Йобын, достар, қазір біздің уже екіншіміз бастайын деп жатыр. Енді мына жақта 100 зомби дайындап қойдым, мен мына жақта 10 голем дайындап қойдым. Енді мыналарды өздеріңіз пауза қойып санасаңыздар болады. Мен өзім санап-санап әдейі не істеп алдым. Короче, істеп алдым мен. Мен мына жақта зомбилеріміз қарап тұр. Енді мына жақта өзіне өте керемет осындай механизм дайындап қойдым, достар. Мына жақта давайте енді големдерімізді жібереміз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, достар. Енді зомбилеріміз қараңдар, уже төбелесуге дайын тұрғанда. Зомби апокалипсис, достар. Давайте, жібердім. Ал, кеттік ал. Давайте, големдер, жеңіңдер. Давайте, давайте, давайте. Так, бізде кім жеңеді, достар? Бізде голем жеңеді, прикиньте, голем, голем жеңеді, қараңыздар. Мына жақта 2 голем против қанша зомбиға? Қараңыздар, қаштынан қараңыздар, достар, қашып бара жатыр. Так, давай, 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 голем. Ой, бу. 3 голем қалды, достар. Давайте 3 голем жеңеді деген ойдамын. Давайте, големдер, давайте, давайте, давайте. Мына жақтағылар ұтатын шығар енді, мына жақтағылар ұтатын шығар. Давай, ұтат, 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 по-моему. Жо, өлетін сияқты, по-моему, өлетін сияқты. Енді финальный қалды, достар. Давайте, давайте, финальный, финальный. Давай, давай, голем, өліп қалма, өліп қалма. Голем, давай, давай. Давай, достар, давай, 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 давай. Голем, айыр, айыр. Ой, бу. Големге көмектесіп жіберейік, ә. Мә, все, болды, достар. Біздің уже үйіміз аяқталды. Осындай кім жеңеді деген рубрикамыз. Біз сіздермен қоштасамыз. Давайте, достар.